жай оқиға таңдан басқа шараңыз жоқ қазағым дегенде қаңылтыр кеуделерін қаңғырлататын өтір ұлтшылдар қайда кетті алашым деп ақырғанда екетегі жасқа толатын фейг активист маймылдар қайда кетті бұл күндері қытайдың алматтағы консулдығының алдында өлдеткен әпке қарындастарымыз апа әжелеріміз бүкіл дүние жүзін дүр отыр әлемдік ақпарат бұл оқиғаны тоқтаусыз жазуда америка еуропа медиасы бұл ақпаратқа жіті назар аударғалы бір айдың жүзі болды ал біздің қазақ тілді медиа үнсіз әлгі өтірі ұлт жол келіс сөзбен дипломатиямен шешетін әулие әмбие анау қазақ үшін өтірік митингіге шығатын барлық фейк маймылдар олардың барлығы дәл осы сәтте орманға шығып кеткен көрінеді әлде қысқы ұйқыға кетті ме қытайдың түрмесінде нақақ қамалып отырған қазақтардың алды өлді қытайлар өлтірді қорлықпен зорлықпен өлтірді ақиқат қалиоллаұлының 70 жастан асқан әкесі қалиолла тұрсын қытайға танымал адвокат интеллигент зиялет, еді түрмеде азаптап өлтіріп мәйітін бермей отыр ақиқат қалиоллаұлының әкесі қалиолла тұрсынның жұбайы тағы қытайдағы екі баласы із түзсіз жоқ ал біздің қазақ тілді медиа үнсіз фейсбукте жоқдан өзгені талқылап ұлты үшін төрт түрд түн ұйқысын төрт бөлетіндердің барлығы осы тақырыпқа келгенде үнсіз қалады әлде қытайдағы қазақ қазақ емес пе қытайдағы қазақ мұсылман емес пе біздің ата алмыш діни фанаттарымыз қолында жәннаттың кілті бар жәннаттың белеті бар тақуа мұсылмандарымыз да дәл осы мәселеде үнсіз қалады әлде қытайдағы қазақ мұсылман емес пе әлгі бір хадис қайда кетті мұсылман бір дене сияқты дененің бір жері ауырса бүкіл дене ауырады деген хадис сонда өтірік болғаны ма қытайдағы қазақ мұсылман болса егер қазақстандағы қазақ та мұсылман болса онда неғы болардың денесі жүрегі ауырмайды бүкіл дене болып неге ауырмайды әлде қытайдағы қазақ мұсылман емес болып біз ғана мұсылман болып қалдық па әлде жоғарда хадис өтірік пе осыған кім жауап береді жоқ дұға қылып қана отырмыз ба айтсақ сөйлесек басымызға апат келе кім айтты апат келеді деп өтірік ұлтшылдар ақындар жазушылар аталмыш қоғам қайраткерлері телевизордан түспейтін кіл шешендер саясаттың сары сабанын 30 жылдан бері таусаған өтірік маймыл әртістер қайда кетті домбырасын құшақтап 30 жыл бойы сахнадан түспеген айтыс қайда Ақыла үхілеп бөлің жазатын жазбақындарын қайда кетті қане анау қалқым, қазағым дейтін саясаткерлерін қайда кетті әлгі Дәнішпа, Нәуле, бәленбай халықаралық сыйлықты алған жер шарындағы нөмірі бірінші ақын нөмірі бірінші жазушы дегендерің негі бүнсіз отыр кім білет? мынау қытайдағы отбасы мүшелерін туыс туғаным ет бауыр жақынын іздеп солардың өлі түрісін білмек болып қытай консулының алдында қыстан бері міне бір айға жуықтан ереуілдеп отырған апа әжелер әпке қарындастарға қайсы барып солардың қалым білді әлгі мәселе шешкіш саясаткерлер қайда қалды елге ақыл айтқыш әулие әмбиелер қайда қалды сахнадан телевизордан түспейтін неғып үнсіз отырсыңдар шешсеңдер осы зарлаған жылаған апалар әжелердің мәселесін шешпедіңдер ма үнсіздік қытайдағы қазақ қазақ емес пе сонда бүгін қытайдағы қазақты отқа қақтаған қытай бүгін қытайдағы қазақты қорлаған қытай ертең сағанда келетінін білмей отырсың ба еліңді алды жеріңді алды мұнайыңды алды газыңды алды алтыныңды мысыңды ураныңды алды қызыңды алды қатындыққа енді нең қалды қазақ енді зауытын салмақ құжынаған қытай зауытқа келет қызыңды алады қызыңды қатын ұлыңды отын қылады біткен жерін сол қазақ отыр ұқта, ұқта, ұйқың тәтті болсын оянғанда құл болып оянасың